Саламатсыздар ма, құрметті білім алушылар, тыңдаушылар. Бүгін сіздер назарларыңызға тамақ өндірісінің жалпы технологиясы пәні бойынша нан және нан тоқаш өнімдері технологиясын тақырыбын қарастырамыз. Нан және нан тоқаш өнімдерінің технологиясы нан және нан тоқаш өнімдерінің жіктелуін ұсынып отырмын. Осы тақырып бойынша жоспар келесіде: нан және нан тоқаш өнімдерінің жіктелуі, ассортименттері, нан және нан тоқаш өнімдерінің тағамдық құндылығы, сапа көрсеткіштері, нан өндіру технологиясын ұсынып отырмын. Нан және нан тоқаш өнімдерінің жіктелуі. Адамдар алғаш рет осыдан 15 мың жылдай бұрын жабайы дақылдардың дәндерін шикі түрінде тағам етіп пайдаланған. Тас дәуірі кезінде жабайы дәндерді сабағынан ажыратып, таспен үгітіп, ұн жасап, оны сумен араластырып, ботқа түрінде жеуді үйрене бастаған. Сабағынан оңай ажату үшін тастарды қыздырып, үстіне астықты жинап салған. Осы әдіс арқылы адамдар күйген дәндердің дәмі жақсы болатынын түсініп, дәндерді қыздырып, суға араластырып, ботқа жасап жей бастаған. Мыңдаған жылдар өткен соң бидай, арпа, тары, сұлы және тағы басқа дәндерді дақылдарында бастады. Бұл шамамен 8000 жылдай бұрын болған. Осы кездері қол диірмен ойлап тауып, қою ботқадан ыстық тастың үстіне таба нандырып пісіруді үйренген. Тағы біраз мыңдаған жылдардың кейін ежелгі мысырлар керемет әсер ететін күшті бір микроскопиялық ағзаларды қолданатын қамырды ашыту тәсілімен қопсуды ашты. Сонымен ежелгі Египетте 5-6 мың жыл бұрын наубайхана өндірісінің жаңа технологиясы құрылды. Египеттік шеберлердің ашқан жаңалығы нанның пішінін өзгертті. Тығыздалған ауыр тапанан, қайталанбас жұғымды дәмі бар, өзіндік табет ашатын хош иісімен ауызды еріп ететін қопсыған нанға айналды. Осы кезде нанды дайындаумен қатар ұн тарту әдісі де өзгере бастады. Тас диірменінде дәнді ұнтақтап, оның эндосперм деп аталатын ортаның бөлігін ұсақ ұнға айналғанша тартатын болды. Кебегін қолмен електер арқылы ажатқан болған. Осылайша біз нан деп аталатын тамаша өнім пайда болған. Мысырлар үш технологияны бір процеске біріктіреді. Жақсы сапалы астық өсіру, тас диірмендерінде ұн тарту, нан пісіруді аштықыны қолдану. 50 ғасыр бұрын фараондар наубайханасында шеберлердің пісірген нандары қазіргі кезде бөлке, кірпіш нандар сияқты жұмсақ, қопсыған және дәмі хош исті болған. Ашыған қамырдың қопсыған нан пісіру өнері 3000 жылдан бұрын ежелгі мысырлардан Грецияға жетті. Грециядан кейін мысырлардың және жаңа технологиясын римдіктер қолдана бастады. Бастапқы кезде нанды үйлерінде дайындаған болса, кейіннен Рим асханасында жүздеген наубайханалар жұмыс істеді. Қопсылған наннан қоса олар әртүрлі дәмдеуіштер қосылған нандар, бәліштер пісіре бастады. Наубайхана ішінде шағын бөлмелерде және жаңа аштықы өндірісінің негізін қалаған аштықы ашымалы дайындалатын болды. Біздің дәуірімізге дейінгі 9-шы және 8-9-шы ғасырда орыс халқы астық өнімдерді қолдана бастаған. Әскер гарнизонында орналасқан қорғандарда астық қоймасы болған. Әр үйлерде арпа жүгері және бидайдың өнімдері пісірілген. 10-11-ші ғасырларда орыстар ашыған қамырдан қаранан дайындауды үйренген. 16-19-ші ғасырдың екінші жартысында
механизацияланған қамыр илегіш машина, қамыр бөлгіш машина, конвейерлі пештер шыға бастады. 19-шы ғасырдың аяғы мен 20-шы ғасырдың басында биохимия мен микробиологияның пайда болуы барысында нан туралы ғылым, нан өндірісінің технологиясы да туындады. Нан ғылымының көзі болып белгілі ғалымдар Менделеев, Тимирязев, Бах, Опарин, Пучкова, Паландова, Дробот, Цыганова, Корячкина, Матвеева, Критович, Токарева, және тағы басқа ғалымдар, көптеген басқа да зерттеушілер танылды. Біздің қазақстандық ғалымдар Еркінбаева, Усимбаева, және Жиренбаевалар осы нан өндіру технологиясын алғашқы ашқан ғалымдардан бірі. Наубайхана кәсіпорындары өнімдердің ассортименттеріне әр түрлі нанның сорттары, бөлшекелер, сдобалар, тоқаштар, кептірілген нан, ұлттық және диеталық нан өнімдері жатады. Осы аталған нан өнімдерінің топтары 100-ге жуық атаулар мен түрлерден тұрады. Нан өнімдерінің әр түрлерін өндіру арнайы әдебиет пен анықтамаларда көрсетілген рецептура мен технологиялық нұсқаулар бойынша жүргізіледі. Отандық нан өнеркәсібі жеткілікті деңгейде нанның және нан өнімдерінің көптеген түрлерін шығарады. Нан өнімдерін оның сұрыбына қарай, рецептурасына және пішіріне, пісіру әдісіне, сұнушылардың қолдану әдісіне қарай топтастырады. Оның сортына қарай нан және нан өнімдері қара бидай, бидай және қара бидай, бидайдың қоспасынан құралған оннан жасалуы мүмкін. Рецептурасына қарай оннан, судан, тұздан және ашытқылардан пісірілетін қарапайым нан өнімдері және оған қоса әртүрлі дәмді қоспалар, қант, май, жұмыртқа және сүт тағамдарын қосатын жақсартылған түрі болып қарастыруға болады. Пісіру түріне қарай табада және қалыпта пісірілген нан, тұтынушылардың қолдану әдісіне қарай нан даналап және таразыға тартылған деп бөлінеді. Нан шығаратын кәсіпорындарында өндірілетін нан өнімдерінің бағытталған тізімі шартты түрде қара бидай және қара бидай мен бидай қоспасы оннан дайындалған нан, бидай оннан дайындалған нан, бөлішке өнімдері, сдобалы өнімдер, рецептурасына қарай қант пен май қосылған өнімдер. Диеталық және профилактикалық нан өнімдері, нан өнімдерінің ұлттық түрлері. Ұзақ сақтауға арналған нан өнімдері, сақтау мерзімі 1 айдан артық, квас, құймақтарға арналған ұн, нан өнімдеріне арналған ұнтақ тәріздес жартылай фабрикаттар, кептірілген нандар, ашытқы қосылған немесе қосылмаған, тоңазытылған және тоңазытылмаған қаттама өнімдері сияқты топтарға бөлінеді. Қарапайым және қара бидай ұнынан домалақ қалыптағы даналап немесе таразыға тартып сатылатын нан пісіріледі. Қарапайым қара бидай ұнынан қайнатпалы 5% ферменттелген уыт, 0,1% зере, және москвалық 7% қызыл уыттық бородинский, және қара бидай ұны, және екінші сорты ұннан дайындалған нан деп бөлінеді. Нан маңызды тамақ өнім болып табылады. Нанның құндылығы өте жоғары. Орта есеппен нан құрамында 5,5 және 9,3%-ға дейін ақуыз, 0,7-1,5%-ға дейін май, 1,4 және 2,5%-ға дейін минерал заттар, 39-47%-ға дейін су болады. Баранка өнімдерінде және кепкен нанда су азырақ, 8-7%-ды құрайды, ал ақуызбен сіңірілетін көмірсу көбірек, 9-70%-ға дейін. 100 грамм өнімнің энергетикалық құндылығы 800-1300 килоджоулды құрайды. Нанның тағамдық құндылығына ақуыздың биологиялық құндылығы, майлардың биологиялық пайдалылығы,
Өнімнің энергетикалық құндылығы жатады. Нан өндірістерінің негізгі шикізаттарына ұн, су, аштықы және тұз кіреді. Нан өндірісінде бидай және қара бидай ұнының әртүрлі сорттарын пайдаланылады. Кейде оларға арпа, жүгері, сулы және тағы басқалар ұндарды аздап қосады. Ұнның құрамындағы ақуыздың мөлшері көбейту үшін оған бұршақ, асбұршақ және Қытай бұршақ ұнын қосады. Нан өндірісінің технологиясы келесі процестен тұрады. Бірінші, шикізатты қабылдау және сақтау. Қабылдау, қоймаға жайғастыру және сақтау сақтаудан тұрады. Екінші процесс бұл шикізатты дайындау. Ұнды елеу, металл қоспасынан ажырату, ашытқы суспензиясын дайындау, тұз қантты еріту, маргаринді еріту, шығындық ыдыстарға салу. Келесі процесс ашытқы қамырды дайындау. Бұл жерде ұн, су және ашытқыны мөлшерлеу, ашытқы қамырды иілеу, ашытқы қамырды ашыту. Келесі процесс қамырды дайындау. Ұн, су, тұз және қант, маргаринді мөлшерлеу, қамыр иілеу, қамырдың ашыту, қамырды ашуы. Келесі процесс қамырды бөлшектеу. Қамырды бөлшектерге бөлу, қамырды бөлшектердің дөңгелету, алдын ала толықсыту және қамыр дайындамасын жасау. Соңғы толықсыту бөлінеді. Келесі процесс өнімді пісіру. Қамыр дайындамаларын кескілеу және пісіру. Соңғы процесс нанды суыту және сақтау және тасымалдау. Піскен нанды суыту, сақтау және транспорту процестерден тұрады. Нанды органолептикалық белгілері және сыртқы түрі, жұмсағының күйі, дәмді және иісі бойынша және физико-химиялық көрсеткіштері, ылғалдылығы, қышқылдылығы, шұрықшықтылығы бойынша бағалайды. Нан және нан өнімдерінің пішіні дұрыс болу керек. Қыры жұмсағына тығыз жаңасып, жарылмаған болу керек. Түсі өнімнің түс сортына байланысты алтын сарыдан қою қоңырға дейін болады. Жұмсағы жақсы піскен, эластикалық, үгітілмейтін жабысқақ емес болу керек. Бір текті шұрықты болу керек. Нан және нан өнімдерінің дәмі мен иісі әрбір сортқа байланысты болып келеді. Ашы, тым қышқыл, тұзды болмауы керек. Көгерген және басқа бөтен иістер болмауы керек. Нанды шайнағанда түске қатты тимеуі керек. Ылғалдылық стандартпен бекітіледі. Қара бидай, бидай ұны үшін 45-50%, қара бидай наны үшін 46-51%, бидай наны үшін 41-46%, тоқаш өнімдері үшін 37-45% болуы керек. Құрметті тыңдаушылар, білім алушылар, назарларыңызға рахмет, бүгіндікке осы.